Басты ақпарат арнада таңғы жаңалықтар жалғастырамыз. Бүгін түнде Ақтөбеде ауа температурасы 0 градустан төмендеп кетті. Күн салқындаған сайын таңертең жұмысқа жаяу баратындардың саны азайып, қоғамдық көлікпен қатынайтындардың үлесі артады. Әрине, бұл қалыпты жағдай, бірақ биыл коронавирусқа байланысты автобустың ішінде санитарлық талаптар сақталып, жолаушылар арасында әлеуметтік арақашықтық болуы қажет. Бұл міндет Ақтөбеде қаншалықты орындалып жатқанын әріптесім Талғатбек Әбдіғожадан білейік. Қазір ол бізбен тікелей байланыста. Талғатбек, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, рахмет Марал. Жалпы Ақтөбеде қазір жергілікті уақыт сағат 8:30 болып жатыр енді. Сондықтан жұмысқа барушылардың легі енді ғана көбейіп келеді. Ал қоғамдық көлікке келетін болсақ, қала ішінде 45 бағдар бойынша қатынайды. Яғни тұрғындарға күндігіне шамамен 220-230 автобус қызмет көрсетеді. Ал жауапты мекеме өкілдерінің айтуынша, осы автобустарда 8000-дай адам күнделікті ары-бері, 8000-дай жолаушы ары-бері қатынайды екен. Ал осы сандардан байқауға болады, жалпы 8000 адамға 220-230 автобус аздық ететін сияқты. Өйткені оны біз кешеде, бүгінде және қалаларда аралау барысында көріп жүрміз, автобустар лық толы. Сондықтан бұл жерде енді биыл санитарлық талап деген ережелер бар, санитарлық талаптарды сақтау керек. Бірақ ол санитарлық талаптардың қалай сақталып жатқанын біз көрдік және ол көңіл көншітпейді деп айтуға болады. Қазір біз мына жерде адамдар енді келіп жатыр. Жолаушылардың автобусқа маскамен кіруін тек қана жүргізуші мен жүргізушінің көмекшісі, яғни кондукторлар бақылауға тиіс екен. Бірақ та оны енді кіргенде кейбір жолаушылар енді қазір күн салқындады, сондықтан да маскаңыз жоқ деп автобусқа мінгізбей кетуге ешқандай жолаушы көнбейтін сияқты. Десе де қала билігі арнайы мобильдік топ құрған. Осы автобустардың ішінде бері қарай техникамыз жетсе, біз автобусқа қарай жақындап көрсек. Саламатсыз ба? Хабар 24 телеарнасы тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Қазір жолаушылардың маскасыз отырғанын байқап тұрып, маскасыз кіруге жалпы рұқсат бар ма? Қалай? Кім бақылайды бұны? Бақылағанды білмеймін. Маска айтамын, кейінгі маска болу керек. Маска киіп алыңыз. Саламатсыз ба? Сал, маскасыз жүруге қорықпайсыз ба? Үйленбейсіз ба? Автобустан шық шығып қорықпаймын. Я изначально ходила без маски, до сих пор хожу. В кармане вот. Ешқандай үрей қорқым жоқ. Жақсы, жалпы енді автобустың қозғалысына кедергі келтірмей қояйық. Мамандардың айтуынша, автобустар да санитарлық тазалық жүргізеді әрбір рейске дейін және рейстен кейін автобустар дезинфекцияланады. Сондай ақ жолаушы айта кететін тағы бір жайт, Ақтөбеде әзірге электронды, яғни қолма-қол емес төлем жасау жүйесі толықта енгізілмеген. Жалпы қалада екі автобус жолаушы тасымалдайтын екі компания болса, соның біреуінде енгізіліпті әзірге, екіншісі енді алдағы уақыттарда осы қолма-қол емес төлем жүйесін енгізуге көшеміз деп жатыр екен. Сондай ақ тағы да ол қолма-қол емес төлеммен жүрген жолаушыларға 50% жеңілдіктер жасалатыны айтылды. Енді сондай ақ жаңа жолаушылардың автобуста тығыздығын азайту үшін алдағы уақытта қосымша автобустарды бағдарларға шығару туралы жоспарланып жатқанын бізге жергілікті билік өкілдері айтты. Енді жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, кейбір автобустарда санитарлық талаптардың толық сақталмай жатқанын. Енді әзірге менде бара осы, Марал. Рахмет, Талғатбек. Ақтөбеден тікелей байланыста болған әріптесім Талғатбек Әбдіғожа, хабарымызды жалғастырамыз.